Тель-Авивтегі әуе қатынастары толық тоқтатылды. Израиль соғыс жағдайын жариялаған соң шетелдік авиакомпаниялардың барлығы дерлік бұл бағытта уақытша ұшпайтынын жариялады. Сонымен қатар Тель-Авивтегі халықаралық әуежайда бомба жарылған жағдайда тығылуға болатын орындары дайындалып жатыр. Еске салайық, Палестина мен Израиль арасындағы қақтығыстан екі елдің 1100'den астам азаматы қаза тапты. 4000'ға жоқ тұрғын жарақаттанды. Бұл Израиль-Палестина арасындағы соңғы 50 жылдағы ең шиеленісті жағдай.